Жақсылыққа жарысқандар, ақтөбеліктер тазалық акциясын спортпен ұштастырды. Студенттер, оқушылар, мәслихат депутаттары мен өзге де мекеме қызметкерлерінен құралған 25 команда жасыл кросс байқауында бақ сынады. Тазалық акциясының Ақтөбе су қоймасының жанында өтуі тегін емес, өйткені мұнда демалуға қала тұрғындары өте көп келеді. Өкініштісі, олардың көбі қоқыстарын осында қалдырып кетеді. Сайыс түріндегі бұл акция былтырда өткен еді. Ол кезде қатысушы командалар саны 20-ға да жеткен жоқ, ал бұл жолы 200-ден астам тұрғын тілек білдірген. Әр командада 5 адамнан бар. Мусор жинап жатыр, жалпы өте қызықты болып жатыр. 10 шақты қаптай толып қалды. Жүгірген кезде алысқа қарай барып, негізі мусор өзі аздау, аяқта сол қиын болып тұр. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Қатысушылар бір сағат ішінде жарыса жүріп, су жағалауын қоқыстан тазартып шықты. Кітапхана, орман шаруашылығы мекемелері мен мәслихат депутаттары да жастардан қалмауға тырысып бақты. Өзіміздің командамыз бар. Енді жастармен бірге қосылып, міне өзіміз осы жерді тазартып жатырмыз. Әрине, жастар енді жастар шапшандау жүріп жатыр, бірақ біздер сапаға мән беріп жатырмыз. Таза Қазақстан акциясы аудандарда да жалғасып жатыр. Осы уақыт аралығында жастардың көмегімен 3000 тонна қоқыс шығарылды. Жасыл ел жасағының өзінде 2000 студент жұмыс істеуде. Кім ең көп көлемде қоқыс жинайды, сол тиісті сыйлықтарды алады. Енді біз өзіміз қазіргі уақытта бір кішігірім сыйлықтарымызды тігіп отырмыз. Бұл акция енді дәстүрлі түрде жыл бойы іске асады. Қатысушылар бір сағат ішінде 400 қап қоқыс жинап үлгерді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы кубок пен алғыс хаттар табыс етілді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбеден.